Онлайн-несиелендіру бойынша пилотты жоба өткізу жоспарлануда. 2021 жылы процестің толық автоматтандырылуы және көктемгі егістік жұмыстарын жүргізу кезінде бір рет шерту арқылы онлайн-несиелендіру жүргізілетін болады. Өндіріс кезеңінде фермерге субсидия алу, агрохимиялық талдау, ғарыштық мониторинг, нақты метеодеректе және тағы басқалары кезінде кездесетін кедергілерді автоматтандыру арқылы шешілетін болады. Нақты егіншілік элементінің бірі болып табылатын танаптардың электронды карталарын құру аясында 23,7 миллион гектар жер немесе егістіктің жалпы ауданының 98,8% цифрландырылды. Жылдың соңына дейін егістік жерлерді толық цифрландыруды аяқтау жоспарлануда.